Баршаңызга сәлем. Сездер мен бірге Нұр Шахар. Мен бүгін сіздерге өте оңай тоқылатын гүлді тоқып үйретемін. Осындай әдемі тоқылу оңай гүл тоқимыз. Бізге керекті құрал: шіп, крючок, қайшы, ине және де осындай моншақ. Моншақ 8 миллиметрлік, 8 миллиметрлік моншақ. Жіп 100% акрил, иранский, 100 грамда 150 метр. Ой болса, жұмысымызды бастаймыз. Ең алдымен осындай үлкен шеңбер алып, ең алдымен осындай үлкен шеңбер жасап, осының ішіне 2 воздушный тоқимыз. 1 2. Содан кейін қолымызға алып 10 жіпті осылай 10 рет шығарамыз. 1 ілеміз. Шеңбердің ішіне айналдырып 2 ілеміз. Іліп 3. 3 ілеміз, шығарамыз. 4 ілеміз, шығарамыз. 5 ілеміз, шығарамыз. 6 ілеміз, шығарамыз. 7 ілеміз, шығарамыз. 8 9 10 10-ды осылай іліп шығарып, енді крючокқа жіпті іліп, осын жартысын шығарамыз. Осылай мен жасағандай, осылай жартысын шығарып, жіпті крючокқа іліп, қалған жартысын шығарамыз. Мына ортасын осылай, осылай тартамыз да, мына жерге тоқимыз. Крючокқа жіпті іліп, мына екі ортада тұрған, екі ортаға салған шеңбер, осының ішіне 6 жарты ілмек жасаймыз. Полустолбик. Сына келдім. Міне, крючокты іліп, крючокты үшеу, осыны бірге шығарамыз. Екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау. Алты. Алты полустолбик тоқыдым. Енді крючокқа жіпті іліп, шеңбер, үлкен шеңбердің ішінен столбик знакын тоқимыз. Біреу. Енді тағы да 10 бастапқыдай ілмек іліп аламыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, он. Енді осыны крючокқа жіптіріп, жартысынан бір шығарамыз. Енді жартысынан екі шығарамыз. Ал ортасын осылай тартып, қолымызбен бір тоқимыз. Одан кейін полустолбик тоқимыз. Алты полустолбик тоқимыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Шеңбер тартып, үлкен шеңберге столбик знакын тоқимыз.
Дәл осылай. Енді тағы үш рет оқимыз. Бес күлте болу үшін енді тағы үш рет оқимыз. Міне мен тоқып болдым. Енді бір столбик накидін тоқимыз. Тоқсаңыздар да болады, тоқмасаңыздар болады. Столбик накидін біреуін. Осы жерден деп шығарып қайшымен қиып алыңыз. Қиып арасын инемен өткізіп инені осылай өткізіп осы бетінде тұрған осы бір жерге өткіземіз. Келесі осы бетке қайта өткізіп ішіне осылай жасырып жүреміз. Жіпті жасырып кетеміз. Жіпті осылай жасырудың пайдасы, біз түйін жасамаймыз, түйнек болып тұрмайды. Әдем бұл көріну үшін осылай ішіне жасырамыз. Енді ортасындағы жіпті тартып, тартамыз да, мына жіпке инемізді өткізіп моншақты бекітеміз. Осылай тартып жіпті өткізгеннен кейін кез келген жерде осылай салып, бірінші ортасын тартып алыңыздар, өйткені моншақ салғаннан кейін тартылмай қалады. Нығыздап тартып содан кейін моншақты өткізіп ортасына орналастырамыз. Бұл жіпті де осылай жасырып кетеміз. Енді жылжымайды. Оп-оңай осылай қиып тастаймыз. Не? Де осындай әдемі гүл шықты. Сіздерде тоқып үйреніп, ұнаса видеоға лайк басып, комментария жазуды ұмытпаңыз. Кез келген жұмысыңызды көрнекі қылатын гүлдер дайын. Келесі сабақта жүздескенше сау болыңыздар.